Болжалдық сан есімдер. Предположительные числительные указывают не на точное, а приблизительное количество предметов и лиц. Они отвечают на вопросы «қанша», «неше», «сколько», «нешеге жуық», «ко скольки». Жасалу жолдары: сан есім, жуық, шақты, тарта, таяу. Мысалы, концертке 50-ге жуық бала келді. На концерт пришли порядка 50 детей. Жиналысқа 100 шақты адам қатысты. На собрании присутствовало около 100 человек. Ертең 10-ға тарта адам келеді. Завтра придут порядка 10 человек. Сан есім: дай, дей, тай, тей. Мысалы, Қазақстанда 500-дей ірі сауда компаниясы бар. В Казахстане есть порядка 500 крупных торговых компаний.